Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде Қазақ-Қытай бірлескен зертханасы ашылды. Ендігіде қашықтан зондтау технологиясын қолдану орталығы экологиялық мәселелерді бақылауға алатын болады. Атап айтқанда, Орта Азия өңірінде климаттың өзгеруі салдарынан болған су тапшылығы, құрғақшылық, жердің құнарсыздануы сияқты мәселелерге мониторинг жүргізіледі. Зертхананың салтанатты ашылуына қос елдегі ғылым саласының өкілдері мен Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданы комитетінің губернаторы және ғалым профессорлар қатысты. Бұл зертханада ғалымдарымыз табиғи ресурстарды үнемді пайдалану мен экологиялық мәселелерді шешудің инновациялық тәсілдерін әзірлеуге күш салады. Мұндай мекеменің құрылуы Қазақстан мен Қытай үшін ғана емес, жалпы Орталық Азия елдері үшін жаңа есіктердің ашылуына мүмкіндік береді. Соның ішінде халықаралық жоғары технологиялық платформа құруға жол ашады. Қашықтан бақылау арқылы аймақтағы табиғи қауіп-қатерді алдын ала ескертіп, экологиялық қауіпсіздік пен тұрақты дамуды қамтамасыз ету көзделген. Делегаттардың пікірінше, бұл технологиялар мен зерттеулер салаға айтарлықтай өзгерістер алып келеді. Қазіргі уақытта осы төтенше жағдайлардың алдына алу шешімдерді біз көре аламыз. Яғни біздің барлық мысалы геожүйелер, ол мысалы орман ресурстары, су ресурсы, жер ресурсы солардың қарағында біз мысалы осы дистанциондық технологиялар арқылы олардың қазіргі уақыттағы сапасын көріп алдын ала жоба болжай аламыз.